Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Видеоны көрместен бұрын каналыма жазылып, қоңыраушаны басып кетуді ұмытпаңыздар. Бүгінгі видеома арқау болып отырған қара-қарақаттың адам бағзасына пайдасы туралы айтатын боламыз. Қара-қарақат шығыс және орталық Қазақстанның орманды дала және таулы аудандарындағы едәуір танымал бұта. Ылғалды жерді жақсы көреді. Өзен жағалауында, сазды жерлердің жиегінде, ылғалды ормандарда өседі. Бұл түрдің бұзақтары түзу биіктігі 1,5 метрге дейін. Жас бұтақтары алғашқыда бозарып тұрады. Жаздың аяғында қоңыр түске ауысады. Жапырағы саусақ салалы ұзын. Қара қарақатқа тән бір ерекшелік жапырағы мен жас бұтақтарының төменгі жағында болатын сары безінің болуы өсімдікке хош иіс береді. Гүлдері күлгіндеу немесе жасылдау, сирек шашақты, әр шашағында бестен шоғырланған. Қарақат мамыр маусым айларында гүлдейді, шыбынның көмегімен тозаңданады. Жемісі хош иісті, қара немесе қошқыл. Көптеген ұсақ тұқымды жидек шілде тамыз айларында пісіп жетіледі. Тұқымын құстар таратады. Қара қарақат көпшілікке жабайы күйінде де мәдени түрінде де белгілі. Жалпы алғанда Қазақстанның барлық аймағында өсіріледі. Бірақ жабайы қарақат жоғары бағаланады, себебі қантты витаминге бай тағам ретінде және емдік мақсатта көкөністерді консервілеуде жапырағы хош иіс беруге кеңінен қолданылады. Қарақаттан дәрі жасау үшін жемісін жапырағын жас бұтақтарын пайдаланады. Оның құрамында С, П дәрумені, қант, фосфор қышқылы, илік заттар, каротин, эфир майлары, калий, фосфор тұздары, темір бар. Халық медицинасында қарақатты ежелден тер шығаратын, зәрді айдап, ісікті қайтаратын, іштің өтуін тоқтататын дәрі ретінде қолданып, атап айтарлықтай нәтижелерге қол жеткізілген. Жапырақтарымен ревматизмді, шор буынды, лимфа бездерінің туберкулезінде емдеген. Қарақаттың жаңа сығылған шырынымен адам ағзасындағы зат алмасуды реттеу үшін күн сайын бір стаканнан 2-3-ке бөліп, ішіп отырса, пайдалы екенін уақыттың өзі-ақ көрсетеді. Қызыл қарақат және қарақаттан жасалған қоймалжың тұнбамен асқазан ішек жолдарының ауруларын, асқазан сөлінің кеміп кетуін күн сайын 200-300 грамм таза шырынымен емдейді. Суықтан тұмау тиіп, тыныс жолдарының жұмыс қабілеті төмендеп кеткен жағдайда 2 ас қасық қарақат жемісін 300 грамм қайнап тұрған суға салып, тағы да 10 минут ақырын қайнатады. Жарты сағат бұқтырады. Осыны астан 15-20 минут бұрын әр жолы 2 ас қасықтан ішеді. Күніне 3 рет. Бір емделу барысы 15 күн. Жапырақтары мен жас бұтақтары өт жолының тасын сүретін шөптерге қосылады. Ол жемістердің ешқандай уыты болмағандықтан қалағаныңызша жеуге болады. Бүйрек ауырып, зәр жүрмей қалған кезде бір ас қасық қарақат жапырағын 300 грамм қайнап тұрған суға салып, 30 минут бұқтырады. Осыдан ас алдында жарты стаканнан ішеді. Құлақтан ірің аққан кезде 2 ас қасық кептірілген жапырақты 500 грамм қайнап тұрған суға салып 30 минут бұқтырады. Осыны жарты стаканның 4 мезгіл қабылдайды. Қарақаттан жасалған қайнатпа құнды диеталық және емдік тағам. Піскен жемістерін жапырағынан тазалап, суық суға шайып, қағазға не таза матаға шайып кептіреді. Шұңғыл ызға салып, ағаш қасықпен жақсылап езеді, немесе арнайы үкішті пайдалануға болады. Алынған езбені қантпен мұқият араластырып, дереу таза құрғақ банкіге салады да, бетін қалыңдығы 1-1,5 сантиметр қант сүйіп қояды. Ондай қайнатпалар жаңа жеміс піскенше дәрумендерді бойында ұзақ сақтап тұра алады. Қарақатты жуып, шайып, кептіріп, тоңазытқышта сақтасаңыздар да болады. Қазіргі таңда қарақаттан тек қана тосап, немесе шай ғана емес, көптеген дәрі-дәрмектер де жасалуда. Сың қамын жаз ойла деген, ендеше осындай дәрумендерге бай жемісті, өзіміздің тоңазытқышымызда сақтап қоюға кеңес беремін.